Түркістандық Ербол Полатов ауыл шаруашылық өнімдерін Нұр-Сұлтан қаласының халқына ұсынбақ. Мақтарал ауданының тұрғыны тамыздың 21-22 күндері болатын жәрмеңкеде 17-18 тонна қауынды сатылымға шығаруды жоспарлап отыр. 19 жылдан бері осы шаруашылықпен айналысып келе жатқан диқаншы мұндай шараға алғаш рет қатысуым дейді. Жәрмеңкеге алғаш рет қатысып биыл. Қалайша жақсы, бәрі керемет, жақсы шара. Осындай Елордаға облыс шаруаларының 500 тоннадан астам ауыл шаруашылық өнімдері жол тартты. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 50 тоннаға көп дейді ауыл шаруашылық басқармасындағылар. Жалпы өнім құны шамамен 350 миллион теңгені құрайды деп жоспарланып отыр. Түркістан облысының негізгі даму саласының бірі бұл ауыл шаруашылық саласы. Республикада өндірілген өнімнің 14% осы біздің облысымызға тиесілі. Осы өндірілген өнімдердің есебінен мынау Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жылдығына орай республика ішінде облыстардың арасында алғашқы болып Түркістан облысы Нұр-Сұлтан қаласында ауыл шаруашылық өнімдері жәрмеңкесін өткізейін деп отыр. Облыс бойынша 16 аудан өнімдерін ұсынатын жәрмеңкеге отырарлық диқаншылар да белсене қатысуда. Бүгінде бұл өңірдің шаруалары 19 тонна өнім жөнелтті. Нәсібін шаруашылықтан тауып отырғандар өнімін ешбір делдалсыз нарыққа шығаруға мүмкіндік алғанына дән риза дейді сала жауаптылары. Шаруалардың өздері тауар өндірушілер рыза, өздері өйткені ол жақта делдалсыз өздері тікелей сатады, жаңағы нарыққа жол ашылады. Бағасы жағынан біз жалпы нарықтағы бағадан біз 15-20% төмен болады. Қазір жылқы етін 2200 теңгеден, қой етін 2200 теңгеден, шұбаты 500 теңгеден, және де қауын бар бізде, қауын қарбыз, бақша өнімдері дейміз, оның килограмм 70 теңгеден де белгілеп отыр. Айта кетейік, келуге жуық шаруа Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындары мен қонақтарына өз өнімдерін базардағы нарықтан 15-20% төмен бағада ұсынады. Мөлдір Ибадуллаева, Амантай Өлбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.